Сәлеметсіздер ме білім алушылар? Бүгінгі видео сабағыма қош келдіңіздер. Сабақтың тақырыбы тұлғадан өлшем алу. Сабақтың мақсаты өлшем алудың ережелерін қолданып, тұлғадан өлшем алуды үйрену. Сабақтың міндеттері өлшем алудың ережелерін білу, сақтау, өлшемдерді дұрыс алу, өлшемдерді тәжірибеде қолдану. Киім құрастырудың жүйесі екі топқа бөлінеді: жуықтық және инженерлік. Жуықтық, яғни приближенный, оның өзі екі түрлі әдіс-тәсілдерге бөлінеді: есептік графикалық және муляждық болып. Есептік графикалық әдісті қолдану үшін біз міндетті түрде адамнан өлшем алуды білуіміз қажет. Өлшем дегеніміз адам дене бітімінің негізгі өлшемдерін өлшеу арқылы алу. Өлшем алу үшін сантиметрлік таспаны пайдаланамыз. Сантиметрлік таспаны 1810 жылы француз тігіншісі ойлап тапқан. Таспаның ұзындығы 150 сантиметр. Өлшем дұрыс болуы үшін үнемі бір ғана таспаны пайдаланған жөн. Барлық тұлғалар өлшемі 3 топқа бөлінеді: айналымы, ендері және ұзындықтары болып. Айналымына мойынның айналымы, иық айналымы, білек айналымы, кеуде айналымы, бел және бөксе айналымдары жатады. Ендеріне арқа бойдың ені, кеуде ені, иық ені жатады. Ұзындықтарға алдыңғы бойдың белге дейінгі ұзындығы, артқы бойдың белге дейінгі ұзындығы, бұйымның ұзындығы, жеңнің ұзындығы жатады. Құрастыратын киіміміз нақты дәл шығуы үшін өлшемді алудың мына ережелерін сақтауымыз керек. Бірінші, өлшемді адамның оң жағында тұрып аламыз. Алдымен алдыңғы жағынан, кейін артқы жағынан өлшейді. Екінші, белді алдын ала жіппен немесе баумен буып қояды. Үшінші, өлшем алынатын адам тіке тұруы қажет және іш киіммен немесе жеңіл киіммен тұрғаны абзал. Сонымен қатар ұзын өкше аяқ киім кимегені дұрыс. Төртінші, денені өлшегенде таспаны тартуға немесе босаңсытуға болмайды. Бесінші, ұзындық өлшемдерін толық жазып алады. Алтыншы, айналым және ен өлшемдерін жартылай жазады. Себебі сызба тұлғаның жартысына ғана орындалады. Алынған өлшемдердің аттарын толық жазу ыңғайсыз. Сол себепті өлшемді қысқартылып алынған сөздердің бас әріптерімен белгілейді. Мысалы, айналым А әріпімен, жартылай айналым Ж әріпімен, ені Е әріпімен, ұзындығы О әріптерімен белгіленеді. Қасына кішкентай әріптермен қай аумақтың өлшем екендігі жазылады. Мысалы, бел айналымы болатын болса, үлкен А және кішкентай бел. Кеуде ені болатын болса, кеуде ені үлкен Е және кішкентай К әріпімен белгіленеді. Енді осы ережелерді ескере отырып, нақты тұлғадан өлшем алуды мына видеодан көрейік. Ең бірінші, адамның бойын өлшейміз. Басымыздың ең жоғарғы нүктесінен еденге дейін өлшенеді. Келесі өлшем кеуде айналымы. Сантиметрлік таспаны тұлғаны айналдыра кеуденің шығыңқы нүктелері арқылы көлденеңінен орналастырады. Одан кейінгі өлшемдерді алмас бұрын біз беліне бау байлап қоямыз. Адамның белін табу үшін шынтақты бөлуге болады, немесе ішімізді сәл ішке тартуымызға болады. Бел айналымын өлшеу үшін таспаны тұлғаны айналдыра бел сызығының деңгейінде өлшейді. Келесі өлшем бөксе айналымы. Таспаны бөксенің айналдыра шығыңқы нүктелері арқылы өлшейді. Келесі өлшеміміз кеуденің биіктігі. Мойынның басталу нүктесінен кеуденің ең шығыңқы нүктесіне дейін өлшенеді. Одан кейінгі өлшеміміз алдыңғы бойдың белге дейінгі ұзындығы. Осы өлшемді белге дейін созамыз. Келесі өлшеміміз артқы бойдың белге дейінгі ұзындығы. 7-ші мойын омыртқасынан бастап белге дейін
омыртқаға параллель өлшенеді. Одан кейінгі өлшеміміз кеуде ортасы. Кеуденің екі шығыңқы нүктелерінің арасы. Келесі өлшеміміз кеуде ені. Қолтық асты шұңқырларын жанап, кеуденің шығыңқылығын есептейді. Ол екі әдіспен кеуденің үстімен және ең шығыңқы нүктелер арасымен өтеді. Келесі өлшеміміз арқа ені. Жауырынның бойы мен қолтық асты шұңқырларының артқы бұрыштары арасында арақашықтық өлшенеді. Одан кейін иық ені. Мойын негізделуіндегі жобаланатын иықтың тиісті нүктесінен оның соңғы нүктесіне дейінгі арақашықтық. Келесі өлшем жеңнің ұзындығы. Иықтың басынан қолдың білезігіне дейін өлшенеді. Қолды сәл бөгу қажет. Ең соңғы өлшеміміз мойын айналымы. Мойынды айналдыра жетінші баса және тамақтың астына дейін өлшенеді. Бұл өлшемдерден басқа да көмекші, қосымша, балансты өлшемдер бар. Ол өлшемдердің арқасында киімді дәл, нақты етіп құрастырамыз. Ол өлшемдерді жеке киімді құрастыратын кезде өлшеп көреміз. Біз бүгін тұлғадан ең негізгі өлшемдерді алуды үйрендік. Сіздерге үйге тапсырма, әйел адамнан өлшемдерді алыңыздар және алынған өлшемдерді мына кестеге толтырыңыздар. Мынандай бағалау критерийлері беріледі. Өлшем алудың ережелерін біледі, сантиметрлік таспаны дұрыс қолдана алады, нақты тұлғадан өлшем алуды орындайды. Және балдық, бағалық өлшемдері көрсетілген. Сонымен қатар, кері байланысты WhatsApp желісі арқылы ұсынуларыңызды сұраймын. Егер бәрін түсінсеңіздер, бірінші смайликті, егер де әлі де көп білгім келеді десеңіздер, ортаңғы смайликті, немесе көмекті қажет етемін деушілеріңіз, ең соңғы смайликті жіберіңіздер. Бұл смайликті жіберген оқушымен жекелей тағы да тақырыпты түсіндіремін. Қосымша мәлімет алу үшін төмендегі ссылкаларға өтулеріңізге болады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.